баяу шығыстағы Ақштың мүмкіндіктері. Қарудан қайыр болмаса, табысқа дипломатия жеткізет. Foreign Affairs басылымында дәл осындай тақырыппен мақала жарық көрді. Мақала авторлары Даниэль Бенаим мен Джейк Салливан. Аймақта америкалықтардың мүддесі мардымсыз. Бұл туралы Ақштың сыртқы саясат бойынша мамандары бірауыздан тұжырым жасап отыр. Қиыр шығыстағы шығындарды азайту тренді Американың саясатына мықты негіз болуда. Президент Трамп та Ақштың демократиялық партиясындағы оның қарсыластары да ұшы қиыры жоқ бітпейтін соғысты тоқтатуға жеттігі туралы айтып отыр. Американың таяу шығыстағы қақтығыстарға қатысуын қысқарту өгізде өлмейтіндей арбада сынбайтындай саясатты талап етеді. Яғни Ақш ықпалын сақтай отыра айылын жиюы тиіс деп жазады журналистер. Алайда әзірге Дональд Трамптың әкімшілігіндегі жағдай Аққу шортан һәм шаяндағыдай болып тұр. Бір жағынан президент аймақтан шыққысы келеді, екінші жағынан өзін Иранмен қатаң ұстағысы келеді. Сол себепті таяу шығысқа қосымша 20 мың әскер жіберуге мәжбүр. Соның нәтижесінде Американың әскери белсенділігі мен дипломатиялық енжарлығы кесірінен серіктестері аймақтағы тұрақтылықтың құтын қашыратын құйтырқылықтарға еркін бара алады. Авторлар бұл орайда Ақш өз мүддесін анықтап, оларды қорғау жөніндегі нақты жоспарын таныстыруы тиіс дейді. Өзінің кеудем соқтық мінезін әскери мақсатта емес, шиеленіскен жағдайды шешуге әсер етіп, дипломатиялық бағытта пайдаланса, ең мықты стратегия сол болар еді деп жазады Conversation авторлары. Рейтер агенттігінен эксклюзив. Ақш пен Қытайдың арасында әуе компанияларының жұмысына қатысты жанжал туындады. Даудамай неден басталды? Ақш билігі Қытай үкіметін американдық әуе тасымалдаушыларына Қытайдағы жұмысын жандандыруға рұқсат етпей отыр деп кінәлауда. Қытайлықтар болса, шектеулердің әлемдегі барлық әуе компаниялары үшін бірдей екенін алға тартып отыр. Бұған жауап ретінде Ақштың көлік департаменті қытайлық әуе тасымалдаушыларының 27 мамырға дейінгі рейстердің кестесі мен басқа да мәліметтерін беруді талап етті. Олар Қытай Халық Республикасынан шыққан рейстер заңды бұзуда, немесе қоғамдық мүддеге кері әсерін тигізуде деп есептейді. Президент Дональд Трамп әкімшілігінің бұл орайдағы келіссөздері ешқандай нәтиже бермеді деп атап өтті Рейтер. Евроньюс еуропалық автокөлік индустриясы туралы жаңалықтарды ұсынады. Жапондық автоконцерн Nissan Motor табыс көлемі азайып кеткендіктен еуропалық аймақтарда және дамушы елдерде 20 мың қызметкерін қысқарту мүмкіндігін қарастырып жатыр. Францияның экономика министрі Брюно Ле Мэр халықаралық ақпарат құралдарына берген сұхбатында Renault компаниясының тағдыры қыл үстінде тұрғанын айтты. Renault мүлдем жабылуы мүмкін. Ірі өндірістік кәсіпорындарға да осындай қауіп төніп тұр. Біз шындыққа тура қарауға тиіспіз. Мен Renault компаниясының мүмкіндігі мен технологиясының тамаша, ал қызметкерлері мен жұмысшыларының білікті, шебер әрі ынталы екенін білемін. Компанияның әлі қалпына келіп, аяғынан тік тұрып, қиыншылықты жеңіп шығатынына сенемін, дейді Ле Мэр. Компанияның қаржылық жағдайы дағдарысқа дейінде мәз емес еді. Әлемдегі пандемия басталғанда барлық зауыттарын жабуға мәжбүр болды. Корпорацияның жаңа машиналарды сатуы Еуропада сәуір айында 76%-ке төмендеп кетті. Автокөлік өндіруші билікке 5 миллиард евро көлемінде несие беру жөнінде өтініш жасаған еді. Volkswagen Dieselgate-тен зардап шеккен тұтынушыларына 750 миллион евро төлейді. Euronews Алпауыт өндірушінің 2015 жылы көлік құралдарына орнатылған бағдарлама арқылы шығарындылар көрсеткішін кемітіп жібергенін еске салып отыр. Өтемақы 235 мың сатып алушыға төленеді. Қытай 2020 жылдың шілдесінде Марста орбиталды зауыт ашып, онда жүретін көлік шығармақ. Содан бастап елде марстық бағдарлама іске қосылады деп хабарлайды TechCrunch басылымы Қытай жариялаған жоспарларға сілтеме жасай отырып. Бұл Қытайдың ғарышты зерттеу бойынша NASA мен бәсекелесуге ұмтылуға мүмкіндік беретін әдістерінің бірі. Агенттік бұған дейін қызыл ғаламшарға қатысты 4 миссияға қатысқан, жаңартылған Марс көлігімен 5-ші мәрте ұшуы 2020 жылдың жазында жүзеге асырылмақ. 2021 жылдың ақпан айында қайта оралады деп күтілуде. NASA да тұңғыш рет Марстан алынған топырақты жерге қайтарып, ғаламшар туралы қосымша ақпараттар жинақтау үшін дрон тікұшақ пайдалануды жоспарлап отыр.